Павлодар мұнай химия зауыты жұмыскерлерінің 65% коронавирусқа қарсы екпе салдырды. Эпидемиологтардың пікірінше, бұл осы кәсіпорында ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін жеткілікті. Зауытта қазір 1400-ден астам адам еңбек етеді. Олардың тек жеке бастарына ғана емес, отбасы мүшелерімен келіп те вакцина алуларына жағдай жасалған. Иммундаудан өткен жұмыскерлер демалыс алғылары келсе, ол күндерге еңбекақы төленеді. Басқа да ынталандыру шаралары ұйымдастырылды. Жана корпоратив почтада әртүрлі мәліметтерді жіберіп, соған көрсеттік. Әрбір компонентіне 2 күн төленетін күн берілді. Демалыс күн ақшасы төленеді, бәрі 2 компонент алғанда, сонда 4 күн болып шығады.